Сол себепті Бухари мен Муслимнің ішіндегі хадистерді халық ажырата алмағандықтан, бұны тек қана ғалымдарға жазғандығын біз түсінеді екенбіз. Сол үшін Бухари мен Муслимді халық ретінде емес, ғылым ізденушілер ғана оқи алады деп айтуға болады екен. Ханафилардың методикасына қарайтын болса, ханафилардың пікірінше ол дұрыс, ақиқат болып саналады. Қазіргі уақытта бір мәйіт кетіп барса, тұрудың керегі жоқ деген сөз. Не үшін? Өйткені оның үкімі жойылып кетті. Тізбекке қарайтын болса, ол жерде қай рауи, риуаяттың рауидің дабыты күштірек. Соған қарайды. Хиджама алдырғанда, ол хиджаманы алғанның да оразасы бұзылды деп айтты дейді. Қараңыз, Бухаридің Әдабул Муфрат деген кітабы бар. Ішінде әлсіз хадис тола. Қараңыз, Бухари әлсіз хадисті алмайды деген нәрсе де жоқ. Әлсіз хадистің ішінде өте әлсіз болатындар бар. Оған оның кітаптарымызда даифун жиддан кеп келеді, мүнкар деп келеді, мәтрук деп келеді. Түсінді? Немесе әл-хадис фихил вахмун деп келеді. Міне осындай терминдермен келген хадистердің ешқайсымен амал етуге болмайды. Бисмилла, алхамдулилла, вассалату вассаламу аля ман урсила бин худа. Уабат, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті Михраб Кизет арнасының көзқарақты көрермендері. Иншалла, біз бүгін сіздерменен бір ғалымды көрсеңіз атты жобамыздың екінші түсірілімін бастаймыз. Өздеріңізге белгілі, біз алдыңғы түсірілімімізде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы Алматы қаласы орталық мешітінің бас имамы Еркінбек Қары Шоқай ұстазымызбен Құранға қатысты сұхбат өрбіткен болатынбыз. Бүгін бізде кезекте хадис ілімі. Себебі біз мінекей Алланың қалауыменен мәуліт айына келіп түсіп отырмыз. Біз Рабиул-Әуәл айындамыз. Сол себепті мәуліттің құрметіне бүгін сұхбатымызды хадис іліміне арнасақ деп шештік. Бүгінгі біздің қонағымыз Нұрмұбарак университетінің оқытушысы Азамат Жамашев ұстазымыз келіп отыр. Қош келдіңіз ұстаз. Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Енді ұстаз, бірден сұрағымызға кірісетін болсақ, уақытымызды көп созбай, мынау сіз білімге деген жаңағы қадамыңыз қай жерден басталды, қай жерде оқыдыңыз, соған қатысты қысқаша бір мәлімет беріп кетсеңіз. Иә, біз Аллаһтың көмегімен бисмиллахи рахманир рахим алхамдулиллахи раббил аламин вассалату вассаламу аля расулилла мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин валхамдулиллахи раббил аламин. Біз енді университетті мынау Шымкент қаласында Қазақ араб университетінде оқыдық. Одан кейін барып магистратураны мынау Түрік елінде Конья қаласында Сәлчүк деген университет бар. Сол жерде хадис ғылымынан магистратура оқыдық. Одан кейін барып мынау Ыстанбұл қаласында докторантураны сол жерде бітірдік Аллаһтың көмегімен. Сөйтіп 2018-ден бері мына қазіргі Нұрмұбарак университетінде ұстаздық қызметті атқарып келеміз иншалла. Қысқаша осылай. Машалла, Алла разы болсын ұстаз. Енді мынау бүгінгі тақырыбымызға оралатын болсақ, хадис дегеніміз не және хадис пен сүннеттің айырмашылығы қандай ұстаз? Осы жайында айтып берсеңіз. Жақсы. Бұл хадис деген нәрсе бәрімізге негізінде мәлім, аса ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның сөзі, іс-әрекеті, құптаулары кіреді. Мұны ғалымдарымыз былай түсіндіреді: «Мә удифа илән нәби саллаллаху алейхи ва саллям мин қаулин, әу фиалин, әу тақририн» деп келтіреді. Хадис дегеніміз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сөзі, іс-әрекеті және құптаулары деп келтіреді хадис. Хадисті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің бүткіл өмірінде қасындағы жолдастары, сахабаларына осы айтқан сөздері, көрсеткен іс-әрекеттері, сондай-ақ сол уақытта болған жағдайларға байланысты құптауларының барлығы сол хадис болып күнімізге қарай жеткен екен. Енді сүннет дегеніміз не? Негізінде мухаддис ғалымдарымыз сүннет пен хадисті бір-біріне синоним деп қабыл еткен. Мысалға имам Тафтазани рахимахулла, ол кісі сүннет дегеніміз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сөзі, іс-әрекеті және құптауы деп айтқан. Осы сияқты қаншама мухаддис ғалымдарымыздың сөздеріне қарасақ, сүннет пен хадисті бір деп қабыл еткен. Сол себепті біз
былай айта аламыз, мухаддистердің көпшілігінің пікірі бойынша сүннет пен хадис бір біріне синоним болып саналады. Алайда біздің мынау фиқ деген ғылым бар, фиқ ғылымы. Осы фиқ ғылымының ғалымдары сүннетке анықтама берген кезде «Мә уазабан набию саллаллаху алейхи ва саллям» деп келтіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның әрдайым жасап, әрдайым істеп жүрген амалдарын сүннет деп атаған. Ал енді сүннет дегенде негізі кейбір ғалымдар былай түсіндіреді, хадис деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сөздері, іс-әрекеттерін жеткізген риуаяттар болатын болса, сүннет пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жалпы өмірі деп айтқан кісілер де бар екен. Сол себепті біз мысалға сүннет деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның өмірін түсінуге болады екен иншалла. Сүннет деп. Енді сүннет негізінде өзінің тілдік мағынасы ат-тариқату аль-мутада деп ғалымдар берген тілдік мағынасында. Сүннет деген ол не? Ол адамның жүретін жолы деген сөз. Әдеттегі де жүретін жолы деген тілдік мағынасы. Олай болса пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сондай-ақ пайғамбарымыздың артына ерген сахабалардың жүрген жолын сүннет деп те атауға болады деген көзқарас бар екен иншалла. Демек біздің жалпы қорытындылайтын болсақ, хадис, сүннет көпшілік ғалымдардың пікірі бойынша бір-біріне синоним болып саналады, ал кейбір ғалымдардың пікірі бойынша хадис пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның күнімізге жеткен риуаяттар болатын болса, сүннет пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жалпы өмірі болып саналады екен иншалла. Осылай да түсінуге болады. Алла разы болсын ұстаз. Енді бұл хадис ғылым ретінде қашан пайда болды және кітап бетіне қай кезден бастап түсе бастады ұстаз? Машалла. Бұл хадис ғылымы негізінде оған байланысты әртүрлі пікірлер бар. Бәріміз білеміз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның уақытысында негізінде хадистер жинала басталған. Оны бәріміз білеміз. Мысалға Абу Хурайра радиаллаху анхудың Ас-Сахифа деген кішкентай кітапшасы бар, сол уақыт жазылған. Абдулла ибн Амрдың Ас-Сахифату деген оның да сахифасы бар, парақшасы бар. Жабир ибн Абдулла радиаллаху анхудың да парақшасы бар. Олай болса, осындай парақшалардың барлығын ойлаған кезде, демек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның уақытысында хадистерін жазыла бастағандығын білеміз. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның уақытысында тек қана кейбір сахабалар тарапынан емес, сонымен қатар сол уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның басқа елдермен немесе басқа араб тайпаларымен жасаған келісім шарттарында да хадистер жазылғандығын білеміз. Міне осындай сондай-ақ зекет, мысалы қараңыздар, зекеттің жазылуының өзі бұл да хадис жазбалар. Мысалы зекет қанша беріледі? Бұның барлығы хадис жазбалары болып келген сол уақыттан бастап. Енді бұл ғылым ретінде қашан пайда болды? Бұл хадис жазба ретінде осылай пайда болып, одан кейін дамыды. Ал енді ғылым ретінде оған негізінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның мынау хадистерін зерттеуде білесіздер, сахабалардың дәуірін біз негізінде екіге бөліп қарасақ болады. Біріншісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сахабалармен бірге өмір сүрген уақытысы. Ол уақытта сахабалардың былайша айтқан кезде қандай да бір мәселе туындаса, пайғамбарымыз көзтірісігесінде айтты айтпады мәселесінде бірден барып сұрайтын еді. О Аллаһтың елшісі, сіз осылай деп айттыңыз ба деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірден жауап беретін еді. Мәселе жоқ еді. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дүниеден өткеннен кейін барып мәселе туындады. Сахабалар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып айтпағандығын дәлелдеу үшін не істей бастады? Сіз куәгер алып келіңіз деді мысалға. Мысалға сіз бір сахаба ретінде барып бір хадис айтатын болсаңыз, әлбетте қасыңызда куәгерлер болу керек еді. Тек қана сіздің бір өзіңіздің сөзі қабыл етілмейтін еді. Міне осылайша негізінде хадис ғылымының жаңадан пайда болуы сол уақыттан жайлап пайда бола бастаған. Бірақ ғылым ретінде шыққан жоқ еді. Сөйтіп ғасырлар өтті. Бұл сахабалардан кейін табиғин дәуірі келді. Сахабалардан кейін табиғин дәуірі келген кезде ол уақытта Мухаммад ибн Сириннің сөзін еске алуымыз керек. Мухаммад ибн Сирин деген ол кісі табиғин кісі, Аллах разы болсын, хижри 110 хижри өлімі ол кісінің. Сол кісінің өте әдемі сөзі бар. Біз дейді алдыңғы уақыттары хадистің барлығын ала беретін еді дейді. Бірақ қай уақытта фитна болды дейді? Ол уақытта біз сұрайтын едік дейді. Егер де сүннетпен пайғамбарымыздың жолымен жүрген болса, біз әлбетте одан алатын едік дейді. Ал егер сүннетпен жүрмейтін болса, біз олардан хадис алмайтын едік дейді. Міне бұл жерде қарап отырсаңыздар, қай хадистің дұрыс, қай хадистің бұрыс екендігі, демек табиғиндердің дәуірінде, үлкен табиғиндердің дәуірінде не істеген екен, сараптала басталған екен. Міне осы хадис ғылымының шығуына бір түрткі болған. Одан кейін барып
хижриде санағы бойынша 160-та хадис қайтыс болған имам Шоғба деген ғалым бар, атақты ғалым. Міне осындай ғалымдарымыз жарх ва тағдил деген ғылымның негізіне шығуына себепші болған бұл кісілер. Жарх тағдил деген нәрсе ол қай рауидің дұрыс бұрыс айтатындығын дәлелдеп зерттейтін ғылым. Қарап отсаңыздар, сол уақытта өмір сүрген Яхья ибн Маин деген атақты ғалым бар, ол кісінің тарих деген кітабы бар, 4 томнан тұрады. Осы 4 томдық кітаптың ішінде табиғиндардың қайсы дұрыс айтқан, қайсы бұрыс айтқан, қайсынан алуға болады, қайсынан алуға болмайды. Міне осы мәселенің бәрін жеке-жеке зерттеп, бұл кісі кітап жазып шыққан. Жеке тұлғам зерттеген. Жеке әрбір тұлған жеке-жеке зерттеп шыққан. Міне сөйтіп ол кітап күнімізде әлхамдулилла бар. Біз мысалға қазіргі уақытта табиғиндардың уақытында қай ғалым дұрыс болды, сөз айтты, қайсысы дұрыс бұрыс айтты, барлығын біле аламыз. Өйткені қолымызда қолжазба да бар, жазылған кітап та бар иншалла. Енді міне бұлардың барлығын қарап отсаңыздар, хадис ғылымының шығуына үлкен-үлкен септігін тигізген нәрселер. Міне бұл уақытта негізінде кейбір ғалымдардың пікірі бойынша хадис ғылымы негізінде шығып қойған етін. Ал енді хадис ғылымының шығуы бөлек нәрсе, хадис ғылымына қатысты еңбектердің, туындылардың жазылуы ол мүлдем бөлек нәрсе. Ал енді туындылар қай уақыттан бастап жазыла бастады дейтін болсақ, мысалға имам Шафии рахимахулла, өлімі хижри 204 бұл кісінің, сол имам Шафиидің Ар-Рисала деген кітабы бар. Бұл Ар-Рисала деген кітабында хадис методикасын да қамтиды, фиқ методикасын негіздерінде қамтиды ол кітаптың ішінде. Міне біз сол былай айтамыз, демек хадис іліміне қатысты кейбір методикаларды қамтитын кітап имам Шафиидің Ар-Рисала деген кітабы бар екен, қараңыздар. Сондай-ақ күнімізге жетпеген, бірақ табақат кітаптарында өтетін кітаптар бар. Мысалға біздің Ханафи мазхабынан Абу Юсуф рахимахулла, ол кісінің Усул деген кітабы бар, қараңыздар. Бұл Усул деген кітабы ол негізінде методиканы қамтитын кітап. Бірақ өкінішке орай ол күнімізге жетпеді, сондай-ақ ешқайсымыз ол кітапты көре алмадық. Тек қана кітаптардың беттерінде ғана өтеді, сондай кітап бар болғандығы. Хадис методикасына байланысты. Одан кейін барып, хадис методикасына байланысты алғашқы кітаптардан имам Тирмизидің Әл-Илалул-Кабир, Әл-Илалус-Сагир деген екі кітабы бар. Міне осының ішінде де хадис методикасына қатысты мәліметтер қамтылады. Сондай-ақ ең соңғы айтатын тағы да бір кісі бар, имам Муслимнің Ас-Сахих деген кітабы бар. Соның кіріспесінде де хадис әдіснамасына қатысты мәселелер қамтылған кіріспесінде. Бұлардың барлығында жеке дара емес, бәлкім басқа мәселелермен бірге қамтылған хадис методикасы. Ал енді тек қана хадис ғылымына қатысты жазылған еңбекті біз 4-ші ғасырда көреміз. Тәртіппенен. Тек қана хадис ғылымына арналып жазылған. Басқа сала ішіне қамтылмаған. Ол Ар-Рамахур Музи деген атақты ғалымымыз. Өлімі хижри 365 бұл кісінің Аль-Мухаддисул Фасил байна рауи вал ваи деген кітабы бар. Міне осы кітаптың ішінде тек қана хадис ғылымына арнап бұл кісі осы кітап жазып шыққан екен. Міне осыдан кейін барып күнімізге дейін хадис ғылымына қатысты әртүрлі ғылыми кітаптар осыған сүйене отырып жазылған екен иншалла. Машалла. Алғашқы бұл ғылымның жаңағы негізін қалаған тәртіппенен алдыңғы өзінің ғалымдарының кітаптарынан осы жинақтап хадис ғылым ретінде енгізген сол Ар-Рамахур Музи деп айтамыз. Алла разы болсын ұстаз. Енді мынау хадис жалпы екі бөлімнен тұрады ғой ұстаз, иә? Сәнәді бар, тізбегі, сосын мазмұны бар. Енді осы тізбек жалпы сәнәтқа келетін болсақ, бұл біздің асыл дінімізде қаншалықты маңызды тізбек, және ол ғылымменен кімдер айналысады? Тамаша. Негізінде дұрыс айттыңыз. Негізінде хадис деген кезде адам баласына немесе ғылыммен айналысқан кісі деп айтайықшы, ғылыммен айналысқан кісі үшін негізінде екі нәрсе ойға келу керек. Әс-санат өлмәтін деп келтіреді ғалымдарымыз. Түсінтоя, хадис деген кезде ойға екі нәрсе түседі. Ал енді ғалымдарымыз не дейді? Әл-иснаду мина дин дейді, қараңыздар. Тізбек дегеніміз, санат дегеніміз бұл дін деген. Өйткені біздің ислам дінінің негізгі омыртқасы десек те қателеспейміз бұл жерде. Ол санат болып саналады. Мысалға біз қазіргі уақытта әлхамдулилла деп айтам, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның айтқан сөздеріне нақты сенем дейтін болсаңыз, сіз оны санатпен тікелей дәлелдеп бере аласыздар. Ешқандай күмәнсіз. Сондықтан өйткені кітабымызда оның барлығы жазылып тұр. Сол себепті ғалымдарымыз не деген екен? Әл-иснат нисфул ілім деп айтқан, қараңыздар. Тізбек дегеніміз ол ғылымның жартысы деп айтқан. Өйткені сіз оны білу арқылы өзіңіздің ғылыми білім ретінде қабыл еткен нәрсеңіздің қаншалықты дұрыс,
қаншалықты ақиқат, қаншалықты жалған екендігін анықтай аласыз деген сөз. Міне осы нәрсені меңзей отырып қаншама ғалымдар өткен бізден, солардың барлығы мынандай бір сөз айтады. Ортақ сөз бұл негізінде ғалымдарға. Біз осы ислам дініндегі ең үлкен ерекшеліктердің бірі дейді де, бізде тізбек бар дейді, санат бар дейді. Бұл санат арқылы біз кез келген нәрсені дәлелдеп бере аламыз. Сол себепті бұл бұның артықшылығы былайша айтқан кезде сөзбен айтып, оймен қорытып шығару мүмкін емес. Соншалықты терең екен санаттың несі. Енді біздің негізінде 3-ші ғасырдың соңы мен 4-ші ғасырдың басына дейін ғалымдар кез келген айтқан сөзіне әлбетте тізбек келтіретін болған. Мысалы қараңыздар, ол уақытта өмір сүрген кісілер әшейін жай ғана пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам айтты десеңіз ешкім қабыл етпейді. Ол уақытта ғылымда әлбетте сіз пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламға дейін баратын ұстаз шәкірттік қарым-қатынасы бар рауилерден тұратын бөлікпен алып келе алуыңыз керек болған еді сол уақытта. Сол үшін сол имам Малик, имам Бухари, имам Муслим, ханафилардан имам Тахауи рахимахуллаһ деген үлкен ғалымдарды көреміз. Олардың барлығы қандай кітап жазса да тізбекпен байланыстырған барлығы. Не үшін? Өйткені ол негіз. Сіздің алып келіп отқан хадисіңіз, дәлел ретінде қолданып отқан нәрселеріңіздің барлығы шын ба, емес пе екен дәлелдейтін үлкен бір құжат болып саналады. Сол себепті тізбек біздің дінімізде не екен негіз болып саналады екен иншалла. Ал енді осы тізбекпен айналысатын ғалымдар қандай ғалымдар? Екінші мәселе. Енді тізбекпен ғалымдардың барлығы айналысқан. Мысалы қараңыздар, мухаддис ғалым десеңіз бәрі айналысқан. Мысалы ханафи ғалымдарының Абу Юсуф айналысқан. Абу Юсуф айналысқан қараңыздар. Имам Мухаммад ибн Хасан Шайбани рауилерін бар ол кісінің. Ол кісі де тізбекпен алып келеді барлығын. Ал енді мухаддис ғалымдардан кім бар? Яхья ибн Маин бар. Әрдайым тізбекпен дәлелдейді барлығын. Имам Бухари бар. Яхья ибн Маин деген кісі бұл әрі Бухаридің ұстазы, әрі ханафи мазхабына ең жақын мухаддистердің бірі. Тіпті кейбір ғалымдар ол кісіні мухаддис ханафи деп айтқан екен. Өйткені ұстазы Абу Юсуф ол кісінің. Түсінді ме? Яхья ибн Маин. Яхья ибн Маиннің ұстазы. Ол Яхья ибн Маин деген кісі әрі Бухаридің де ұстазы болып саналады бұл кісі. Түсінді ме? Міне бұл жағынан қарайтын болсақ, міне тізбекпен айналысқан ғалымдардың саны әлбетте санауға келмейтіндей көп. Сол себепті бірнешеуін осылай айтсақ болады қысқаша. Алла разы болсын ұстаз. Енді жаңағы мәселе жаңағы хадис терминологиясына қатысты. Сұрақ қойып өтейін сол хадис терминологиясында мысалы ғалымдарымыз сол хадис ғылымын жазған ғалымдарымыз белгілі бір шектеу қойған ба ұстаз мысалы жаңа сахих деп жатамыз хасан деп жатамыз дайф деп жатамыз тағы модал деген секілді сол мысалы 30 түрі бар терминнің жаңа 70 түрі 100 түрі деген сияқты жақсы негізінде хадис терминдері бағана айтып кеткен Рамахур музейден кейін барып жүйелене бастады ғой ғылым ретінде. Иә, одан кейін жүйелене бастаған кезде әлбетте алғашқы уақытта олардың түрі 60 түрі болған. Түсінді ғой, 50-60 түрі болған. Одан кейін Рамахур музейден кейінгі уақытта негізгі ғалымдардың бірі Хатиб Бағдади келеді 463 хиджри өлімі. Әл-Кифая фи илми ривая деген кітабы бар. Міне соның кітабында көретін болсақ, ол кісі алдыңғы келген кітаптардың барлығын жүйелеп бір ретке келтіреді. Одан кейінгі негізгі кісі Ибн Салах болып саналады. Ибн Салах, Муқаддима Ибн Салах деген кітабымен әйгілі болған Улумул Хадис немесе. Міне сол кітаптың өзінде қарасаңыз, хадистің терминологиясының түрі әлбетте өте көп. Мысалға, тек қана 70 түр, 80 түр деп айтудың шектеудің өзі қиын негізінде. Бірақ біз айта аламыз, хадис түрін егер терминдердің өзін жеке-жеке санайтын болсақ, әлбетте оның түрі негізінде 500-ден көп түрі бар, егер жеке-жеке санайтын болсақ. Бірақ енді ғалымдарымыз жалпылай 70 түр, 60 түр деп жалпылай алып, сол бір маңыздылығына қарай бір терминнің ішінде бірнеше терминдерді зерттеп, осылай жасап кеткен екен иншалла. Осылай айтуға болады. Алла разы болсын ұстаз. Енді мынау дініміздегі танымал хадис кітаптары және сонымен қатар сол хадис жинақталған кітаптар һәм олардың өзіндік ерекшеліктері қандай? Кітаптарды атап, солардың ерекшеліктерін атап берсеңіз. Кітаптар болғанда хадис кітаптар ма? Хадис кітаптар. Жақсы. Мысалға біздер хадис кітаптары деген кезде әлбетте бірінші ойымызға Кутубу Ситта түседі. Кутубу Ситта деген ол атақты 6 кітап. Бірінші имам Бухари рахимахуллахтың Әл-Джамиғу Сахих кіреді. Екінші имам Муслимнің Әл-Джамиғу Сахихы. Үшінші Абу Дауыттың немесе кейбір ғалымдардың пікірінше Тирмизидің деп келеді. Біз Абу Дауытты қабылдаймыз. Абу Дауыттың Сунан деген кітабы.
одан кейін Тирмизидің Сунан деген кітабы келеді, 5-ші Имам Насаидің Ас-Сунаны, 6-шы Ибн Маджаның Сунан деген кітабы. Бұл 6 кісінің өзі бір ғасырда өмір сүрген негізінде. Өлген жылдары бір-біріне жақын. Мысалға Бухаридікі алғаш қайтыс болған сол кісі 256-та болса хижри өлімі, хижри санағы бойынша. Біз қазір 1442-деміз қазір. 256-та хижри қайтыс болса, ал ең соңғысы Насаи болып саналады. Ол кісі 303-те қайтыс болған хижри. Мына осы арасында қарайтын болсақ. Иә, сол уақытта өмір сүрген бұл. 6 кітап деп бұл 6 кітап әйгілі болды. Бұлардың ерекшелігі не дейтін болсақ, бұл кісілердің ерекшелігі 4-ші ғасырда өмір сүрді ғой енді бұлар. 4-ші ғасырда өмір сүргендігі үшін 4-ші ғасырдың басшағы ғой енді. Өмір сүргендігі үшін бұл кісілер сол уақытта хадистерді алдыңғы өте көп хадистердің бәрін жинақтап бір ретке келтірген кісілер бұлар. Міне сол үшін ислам әлемінде қатты әйгілі болды бұл кітаптар. Не үшін әйгілі болды дейтін болсақ, өйткені алдыңғы хадистерді қарайтын болсаңыз, олардың реттілігі, олардың жинақталуы, бір ретке келуі әртүрлі болған еді. Ал бірақ бұл кісілер алдыда барлығын белгілі бір тақырыптарға қойып, өзінің уақытында сондай-ақ дәрежесі жоғары болған хадистерді жеткізуге тырысқан екен. Бұл бір. Екі, бірақ мен асын сызып кеткім келіп отырған бір нәрсе бар, ол не? Имам Тахави рахимахуллахтың Шархы Маани әсәр деген кітабын еске алуымыз керек. Негізінде хадис кітабы дегенде бұл хадис терминология кітаптарында көп айтыла бермейді, бірақ біз бұны қозғауымыз керек. Өйткені ішінде өте көп сайих хадистері бар. Қараңыздар, сайих хадистер көп қамтылған, әлсіз хадис өте аз. Шархы Маани әсәр деген кітапты ашып зерттеп қарасаңыздар болады. Ішінде әлсіз хадис өте аз қамтылған, бірақ көбісі сайих хадистер. Тахауидка. Міне осы хадистер жинағын ойласақ болады мысалға. Өте керемет кітаптардың ішінде. Ерекшелігі не дейтін болсақ, ол кітаптың ерекшелігі, Тахауидің кітабының ерекшелігі не дейтін болсақ, негізінде көрінбейді, бірақ ішінде 20 мәзхабтың көзқарасы қамтылған. Машалла. Көрінбейді, бірақ 20 мәзхабтың көзқарасы қамтылған. Бір. Екі, бүкіл мәзхабтың дәлелдерін көре аламыз сол жерде. Сондай ақ ханафилардың шынайы хадис тері қандай екен, соны көруге болады Тахауидің кітабынан. Ынсаппен қараған десең. Ынсаппен өте керемет. Орта жолмен істеген кісі, орта жолмен істеген кісі. Ал енді Бухари рахимахуллахтың кітабын еске алатын болсақ, оның қандай ерекшелігі бар? Бухари рахимахуллахтың ерекшелігі, ол кісі кітабына тек қана сайих хадистерді жинақтайын деген ол кісі. Не үшін десеңіздер, өйткені имам Бухари рахимахуллахқа ұстазды Яхья ибн Маин, Исхақ ибн Рахуя сияқты ұстаздары бар атақты. Сол ұстаздармен бірге мәжілісте отқан кезде ұстаз айтады шәкірттеріне, ішінде Бухари да бар еді. Шәкірттерім дейді, сіздердің іштеріңізден бір кісі шығып, сайих хадис жинағын жазса екен дейді. Сонда Бухари рахимахулла өте алғыр, зерек шәкірт болғандығы үшін бірден іліп алып кетеді. Сол ұстазының насихатын жасап, міне сайих деген хадис жинақтарын жазып шыққан екен. Сондықтан сол себепті міне оның ерекшелігі қолынан келгенше сайих хадистерді жинауға тырысқандығы. Муслимнің ерекшелігі рахимахулла ол да сайих хадистерді жинақтауға тырысқандығы. Міне осылай арасында қысқаша айырмашылық бар. Ал енді қалған 4 кітапқа келетін болсақ, Тирмизи, Насаи, Абу Дауд, одан кейін Ибн Маджа келетін болсақ, бұл кісілер көбінесе сүнен аты айтып тұр өзінің ғибадатқа, муамалатқа, уқубат. Негізі осы 3 мәселеге қатысты хадистер жинақтаған екен. Ол не болды дейтін болсақ, ғибадат деген күндік құлшылық мәселелері, муамала деген ол да түсінікті нәрсе, сауда-саттық, қарым-қатынастар, неке деген сияқты. Одан кейін уқуба ол жазаларға байланысты келген хадистер деп жалпы айтуға болады. Міне осындай хадистер қамтылған. Алла разы болсын ұстаз. Жаңа мынау енді Бухари мен Муслимді сахих жинақ деп қалдыңыз ғой. Енді осының ішіндегі сахих жинақ болса, барлық хадистерге амал жасай аламыз ба? Жақсы. Амалға жарамды ма? Бүкіл ішіндегі барлық хадистер мысалы. Біз негізінде бір кітаптағы хадистермен амал етіп етпеу үшін ол хадистің жазылу мақсатын білуіміз керек. Мысалға былай, егер біз бір хадис кітабының қандай мақсатта жазылғанын білмейтін болсақ, онда ол кітаптағы хадистерді алып қолдануға болмайды. Енді біз Бухари мен Муслимге қарайық ол екі кісіге. Ол екі ғалым қандай мақсатта өздерінің сахих жинақтарын жазған екен. Негізінде Бухари рахимахулла өзінің хадис жинақтарын халыққа емес, осы ғылыммен айналысатын кісілерге арнап жазған ол кісі. Муслим де дәл солай жасаған. Осы ғылыммен айналысып жүрген әрдайым осы ғылымның ішінде жүрген шәкірттерге арналып жазған. Оны қайдан білеміз? Оны қайдан шығардық біз?
Бұлай Бұхари рахимахуллахтың сахи кітаптар жинағын қараған кезімізде, зерттеген кезімізде оның ішінде әртүрлі хадистердің бар екендігін көреміз. Бір, үкімі жойылған хадистер бар. Екі, үкімі жоюшы хадистер бар. Үш, мұхталифул хадис бар, бір-біріне қарама-қайшы хадистер бар. Ал қазіргі айтып отырған үш терминология, насих, мансух, мұхталифул хадис деген терминология, оны тек қана ғылыммен айналысатын кісілер, ғалымдар ғана біле алады. Ажырата алады. Сол себепті біз осындай хадистерді алғандығынан нақты біле аламыз. Бұхари рахималлаһ ол кітабын халыққа арнап жазбағандығын. Мүсілімдікте дәл солай. Сол себепті Бұхари мен Мүслімді халық өзінше алып, оқып, онымен амал етіп кете алмайды. Өйткені ішінде амалға жарамсыз хадистер де бар. Сол себепті ғалымдарымыз айтқан екен, бір хадистің сахих болуы амал етуге жеткіліксіз деген екен. Амал ету үшін екінші сұрақты қоюымыз керек. Ол қандай сұрақ? Ма'мулун бих ау ғайру ма'мулун бих деген сұрақ қоямыз. Ол хадиспен амал етуге бола ма, болмай ма мәселесін қозғауымыз керек. Мысалға Бұхари рахималлаһтың кітабында қаншама сахих хадистер бар, ішінде бірақ амалға жарамды немесе жарамсыз деп қарауымыз керек. Қай уақытта хадис насих болады? Бір, екі, мұхталифул хадистің, қарама-қайшы хадистердің ішінде таңдалған хадис болады, сол уақытта амалға жарамды деген сөз. Ал егер үкімі жойылған болса, немесе қарама-қайшы келген хадистердің ішінен таңдала алмай қалған хадис болатын болса, онда ол амалға жарамсыз деген сөз. Сол себепті Бұхари мен Мүслімнің ішіндегі хадистерді халық ажырата алмағандықтан, бұны тек қана ғалымдарға жазғандығын біз түсінеді екенбіз. Сол үшін Бұхари мен Мүслімді халық ретінде емес, ғылым ізденушілер ғана оқи алады деп айтуға болады екен. Машалла, ұстаз. Енді қазір Аллаға шүкір, сол араб тілінде жазылған кітаптарымыз қазақ тіліне аударылып жатыр. Оның ішінде осы мынау Бұхари мен Имам Бұхари менен Имам Мүслімнің осы хадистер жинағы да бар аудармалардың ішінде, да, мәтін ретінде. Ол қазір Аллаға шүкір көп бауырларымыздың сөрелерінде, үйлерінде, кітапханаларының сөрелерінде де тұрды. Соны енді өз бетімізбен ұстаз сонда алып, ішінде қалаған хадисімізді оқып, амалға асыру қиын ғой онда біз үшін, авам адамдар үшін. Сондай болып тұр сонда. Жақсы. Иә. Негізінде ол былай. Бұхари мен Мүслімнің бағана аудармасының ішінде әдеп деген тақырыптарды болады. Мысалы, әдепке байланысты нәрселерді аласыздарды орындай бересіз, проблема жоқ. Бірақ халал харамға байланысты мәселелер, ақидаға байланысты мәселелер, одан кейін үкімдерге байланысты мәселелерде оны бірден алып амал етіп кетуге болмайды екен. Сол себепті біз айтамыз, Бұхари мен Мүслімнің негізінде аудармаларын тікелей алып оқымастан бұрын әлбетте оны ұстаздармен, үлкен кісілермен келісіп, түсініп, одан кейін барып қолдануға болмайтындығын анықтау керек екен иншалла. Машалла. Ұстаз, енді осы мынау Бұхари мен Мүслімде әлсіз хадис жоқ деп жатады мүлдем. Ал енді жаңағы айтқан өзіңіз Кутубус-Ситтаның қалған төрт кітаптарында кейбір әлсіз хадистер бар дейді да. Бұның сыры неде? Ол кісілердің ол сахих хадиспен бірге әлсіз хадисті жинақтауындағы бір сыр бар ма ол жерде? Себеп не оған? Жақсы. Былай, негізінде Бұхари мен Мүслімде әлсіз хадис жоқ деу, негізінде бұл пікір көпшілік ғалымның пікірі. Ал негізінде жеке-жеке зерттеп келсеңіздер, Дарихутни сияқты басқа үлкен ғалымдар басқа пікірлерді айтқан екен. Бұхари мен Мүслімге байланысты. Бұхари мен Мүслімге байланысты басқа пікірлерді айтылған негізінде. Бірақ ол екеуінің кітапты жазу мақсаты басқа. Ал қалған төрт кітаптың, яғни Абу Дауд, Тирмизи, Насаи, Ибн Маджа деген сияқты ғалымдардың кітапты жазу мақсаты басқа екен. Енді Бұхаридің ол сахих жинағын жазуындағы негізгі мақсат не дейтін болса, оның негізгі мақсаты олар тек қана сахих хадисті аламыз деген мақсатта жазады. Бірақ бүкіл сахих емес. Қараңыздар, Бұхари рахималлаһтың кіріспесін оқитын болсаңыздар, ол кісінің өзі айтады: «Мен Мә адхалту фи хазал китаб илля сахих» деп келтіреді. Мен бұл кітапқа тек қана сахих хадистер жинақтадым дейді, қараңыз. Бұхари рахималлаһтың үлкені кітапты жазу мақсаты белгілі. Имам Мүслім рахимаһуллаһ неде «Мә әджмау алейх» деп келтіреді. Ғалымдар қай хадистерді біріп кетін болса, мен сол хадистерді ғана алдым дейді. Сахих хадистерді. Түсінікті? Бұл жерде біздің түсінетін нәрсеміз, Бұхари болсын, Мүслім болсын, олар неғана екен, мақсаттары сахих хадис жинақтау болған. Ал Абу Дауд, Тирмизи, Насаи, Ибн Маджаның мақсаты болатын болса, олар ахкамға,
үкімдерге қатысты хадистер жинауды мақсат қылған. Сайы хадистер демес тек қана. Міне сол себепті оларда әлсіз хадис бар екен, Бұхари мен Муслимда көпшілік ғалымның көзқарасы бойынша жоқ екен сол себепті иншалла. Деп айтсам, онда жаңағы имам Бұхари мен тек қана сахи хадис жинадым деп айтуы қалған жаңағы төрт кітаптағы әлсіз хадистердің ғойру мағмулин бихи екендігіне дәлел болмайды ғой сонда? А, әлбетте болмайды. Ол былай ғой, қараңыз, Бұхаридің Әдабул муфрат деген кітабы бар, ішінде әлсіз хадис тола. Қараңыз, Бұхари әлсіз хадисті алмайды деген нәрсе де жоқ. Мысалы, Бұхаридің басқа кітабын ашып қарасаңыздар, әлсіз хадистер бар. Әдабул муфрат күнімізде қолымызда бар. Не үшін тек қана ол кітапта жоқ, өйткені сол кітаптың жазылу мақсаты сол ғана. Ұстаз, енді әлсіз хадис деп жатырық, мешітте де көп естиміз. Осы бір екі-үш терминнің төңірегі ғой енді біздің білетініміз мешітте. Сахих хадис, хасан хадис, даиф хадис деген секілді. Енді осы әлсіз хадиске амал жасаудың үкімін ашықтап, анықтап берсеңіз. Себебі бұны кейбір бауырларымыз дұрыс түсінбейді. Жақсы. Негізінде мынандай қағида бар улумул хадисте. Бір хадиске сахи деп айтқан кезімізде, ол жерде бес шарт қамтылған деген мағынаны білдіреді. Әйтпесе, негізінде дәлме-дәл дұрыс деген мағынаны білдірмейді еш уақытта. Ал бір хадисті әлсіз деген кезімізде бес шарттан біреуі жоқ деген мағынаны білдіреді. Немесе мүлдем қате деген мағынаны білдірмейді. Бірінші осыны ұғып алайық. Бес шарт деген ол білеміз: иттисалу санат, тізбектің үзілмеуі; адалатур руат, рауилердің әділ болуы; доптур руат, рауилердің дапт иесі болу керек, сақтау иесі; одан кейін адаму шузус, одан кейін шаз қалмау керек, жалғыз қалып кетпеу керек, қарама-қайшы болып; одан кейін адамул илля, жасырын кемшілік болмау керек. Міне осы бес шарт толық бар болса, оған сахих деген мағына берілген. Бес шарттан біреуі жоқ болса, әлсіз деген мағына берілген. Бірінші осыны ұғып алайық. Енді бұны ұғып алғаннан кейін барып, демек әлсіз хадис дегеніміз не деген кезде, біздің жауабымыз осы бес шарттан біреуі жоқ хадиске әлсіз хадис деп атаймыз. Оны ұқтық. Енді әлсіз хадиспен амал етуге бола ма, болмай ма деген сұраққа келейік. Бұл осы сұраққа келетін болсақ, бұған байланысты ғалымдарымыз, көпшілік ғалымдардың көзқарасы бар, бір. Кейбір ғалымдардың көзқарасы бар, екі. Түсінікті ғой? Кейбір ғалымдардың көзқарасы бойынша әлсіз хадиспен амал етуге болмайды деген. Бірақ олар өте аз. Мұтлақан ба? Мұтлақан деген, мүлдем болмайды деген бар, өте аз. Бұлар олардың көзқарасы былайша айтқан кезде біздің исламда, исламның тарихында, хадистің тарихында қараған кезімізде олар өте аз. Ал енді әлсіз хадиспен амал етуге болады дегендердің саны өте көп. Сол себепті біздің атақты мухаддис Ибн Хаджар Аль-Асқалани рахимахулла, ол кісі әлсіз хадиспен амал етудің негізгі үш шарты бар деген ол кісі. Бірінші не екен? Ан ла якуна фихи ад-дафун шадидун деп айтқан. Өте қатты әлсіз болмау керек деген бірінші шарт. Екінші ан яндарижа ала ан яндарижа тахта аслин мағмулин деп айтқан. Исламның негізінің аясында болу керек деген. Үшіншісі болатын болса, оның нақты пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлләмнің айтқандығына сенбеуіміз керек екен. Үшінші сол. Бір ихтият деп келтіреді үшінші. Ихтият болуымыз керек. Осы үш шарт нақты болатын болса, онда әлсіз хадиспен амал етуге болады деген сөз. Бірақ әлбетте бұл жерде мына нәрсені білуіміз керек. Әлсіз хадиспен амал етуге болады деген кезде, әлсіз хадистің ішінде өте әлсіз болатындар бар. Оған оның кітаптарымызда даифун жиддан келіп келеді, мүнкар деп келеді, мәтрук деп келеді. Түсінікті? Немесе әл-хадис фихил вахмун деп келеді. Міне осындай терминдермен келген хадистердің ешқайсымен амал етуге болмайды. Амал етуге болатын хадистер, демек, әлсіздігі қатты болмаған, түсінікті, сол хадистермен амал етуге болатындығын білеміз. Бұл да көпшілік ғалымдардың пікірі бойынша. Сондай-ақ имам Суютидің өте әдемі бір сөзі бар. Имам Суюти деген атақты ғалым, хижри 911-де қайтыс болған ол кісі. Ол кісі айтады, негізінде қаншама әлсіз хадис бар дейді, ол әлсіз хадистер сахи хадистердің дәрежесі жоғары деген. Қай жағынан дегенде, талаққатул умма бил қабул деген. Өйткені ғалымдар тарихтан тарихқа, ғасырдан ғасырға онымен амал етіп келгендігі үшін әлсіз болса да оның дәрежесі жоғары деп айтқан. Мысалға әлсіз хадистердің бірі бәріміз білеміз: «Мән хафиза арбаина хадисан дахал аль-джанна» деп келеді. Кім 40 хадис жаттайтын болса, жәннатқа кіреді. «Мән хафиза арбаина хадисан мухлисан» деп келеді басқа бір риуаятта. «Халисан» деп келеді. Түсінікті ғой? Ықыласты ретінде жатасы деп айтқан. Бірақ бұл хадис әлсіз хадис. Түсінікті? Әлсіз хадис, бірақ тарихтан тарихқа қарайтын болсаңыздар,
40 хадисқа байланысты өте көп жинақ көресіздер. Соның ішінде ең атақтыларынан біреуі Имам Науаидің 40 хадисі. Али-ль-Қаридің 40 хадисі. Абдулла ибн-ль-Мубарактың 40 хадисі. Қарап отырсаңыздар, 40 хадис өте көп, сансыз. Сондай өте көп. Сол себепті осылардың барлығын көреміз, әлсіз хадис болса да, тарихтан тарих осы уақытқа дейін амал етіліп келгендігін көреміз. Сол себепті кейбір әлсіз хадис бар екен, демек амал етуге болады екен. Ол да әлсіздігі өте көп болмаса, ал деген әлсіздігі аз болса, онымен амал етуге болады деп айта аламыз иншалла. Ол да көпшілік ғалымның көзқарасы. Ал қай кітаптан алдың дейтін болса, оны айтуыңызға болады. Ибн Хаджар әл-Асқалани-дің Нусхатун Назар деген кітабын көруге болады. Имам Суютидің Тадрибур Рауи деген кітабына қарасақ болады. Имам Сахауидің Фатхул Муғис деген кітабына қарасақ болады. Мен осындай кітаптардан қарап, бағанағы айтып отқан сөздің дұрыс-бұрыстығын анықтауға болады екен иншалла. Алла разы болсын ұстаз. Керемет жауап бердіңіз. Мынау кейде ұстаз жаңағы аударылған аудармаларда Сахих Бухари болсын, Муслим болсын, бір екі сахих хадис кейде мағынасы бір қарағанда енді біз үшін бір-біріне қарама-қайшы келіп жатады. Осыны қалай түсінеміз? Ғалымдарымыз осыны қалай шешіп берген? Жақсы. Енді бір-біріне қарама-қайшы хадистер деген баға жоғарыда айтып кеттік мұхталифул хадис. Мұхталифул хадис деген бұл өз басына бір ғылым болып саналады бізде. Мұхталифул хадис өз басына бір ғылым, бұл негізінде тарих бойынша үлкен проблемалардың бірі деп айтуға болады. Енді ғалымдар арасында үлкен бір талас тартыс бар. Бір-біріне қарама-қайшы хадис бар ма, жоқ па деген. Мысалы Ибн Хузайма сияқты ғалымдарымыз айтады, ешқандай бір-біріне қарама-қайшы хадис жоқ дейді, қарама-қайшы қылып көретін сіздің миыңыз бар дейді. Сіз дұрыс ұқпайсыз, одан кейін қарама-қайшы сияқты болып тұрады дейді. Біз пенде үшін. Иә, пенделер үшін деп осындай пікірлер айтқандар бар екен. Бірақ дегенмен де кейбір хадистер бір-біріне қарама-қайшы сияқты болып көрінсе де, ғалымдарымыз ондай уақытта қалай шешу керек екендігіне байланысты методика бізге көрсетіп беріп кеткен екен. Сол методика, біз екі түрлі методика айтуға болады. Негізі үш түрлісі бар. Негізі екі түрлісін айтамыз. Бірінші мухаддистердің методикасы бар. Екінші ханафи мухаддистердің методикасы бар. Иә, ханафилер өткені бұл мәселеде өздерінше жеке бір жолмен жүрген екен. Міне, мухаддистердің методикасына қарайтын болсақ, бірінші методика әл-джам'у уат-та'лиф деп келеді. Әл-джам'у уат-та'лиф деген нәрсе не? Ол қарама-қайшы көрініп тұрған екі хадисті алып, бір мағынаға сәйкестендіріп, екеуінің қарама-қайшы емес екенін дәлелдеп береді. Бұл бірінші методикасы. Екінші методикасы тарджих методикасы. Тарджих методикасында ол кісілер не істейді? Қайсы хадисті таңдауға болады? Дәлелдер күштірек, қайсысыңқы әлсірек, әлсізірек. Соған қарай таңдайтын болады. Үшінші методика насх методикасы. Насх методикасында қайсының үкімі жоюшы, қайсының үкімі жойылған. Соған қарап шешеді. Ал төртінші методика таваққуф деп айтылады. Егер екі қарама-қайшы келген хадистің қайсысы жоғары, қайсысы төмен екені табылмаса, онда екеуімен де амал етпеген. Екеуі де ортада қалып кеткен. Міне осындай методиканы ұстанғандығын көреміз. Ал енді ханафилардағы ерекшелік болатын болса, мухаддистер бірінші әл-джам'у уат-та'лифті қоятын болса, ханафилар ан-насх уәл-мансухты бірінші қойған. Өйткені ол кісілер, ханафилар айтады, ханафи ғалымдары, егер де бірінші біз келген хабардың қайсы үкім жоюшы, қайсы үкім жойылған екенін бірінші анықтап алуымыз керек дейді. Тарихына қарай. Ал насх мансухтың өзінің методикасы ол бөлек нәрсе. Мысалы бір хадистің қайсының үкімі жойылған, қайсының үкімі жойылған екенін қайдан білеміз? Бірінші пайғамбарымыз салсам өзі айтып келеді. Мысалға пайғамбарымыз салсам дейді, "Кунту нахайтукум ан зияратил қубур фазуруха", сіздерге мен қабірді зиярат етуді тыйған едім дейді. Ал енді зиярат ете беріңдер деген. Бірінші мансух үкімі жойылған, зияратқа бармаңдар деген, үкім жоюшы, зияратқа бармаңдар деген үкім жоюшы мысалға. Екінші сахабаның сөзімен. Сахабаның сөзімен біз білеміз қайсының насих қайсысы мансух екенін. Мысалға Али радиаллаху анха айтады, Аллах разы болсын. Біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірге отырған кезімізде қасымыздан бір мәйіт кетіп баратты дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тұрды, бізге де тұрды бұйырды дейді. Бәріміз тұратын еді дейді. Одан кейінгі уақытта дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дейді, мәйіт кетіп барғанда отырды, бізге де отырды бұйырды дейді. Одан кейін қазіргі уақытта бір мәйіт кетіп барса тұрудың керегі жоқ деген сөз. Не үшін? Өйткені оның үкімі жойылып кетті. Міне екінші сахабаның айтуымен білеміз. Ал енді үшінші методика болатын болса, уақытысына қарай білеміз. Қайсы алдын айтылды, қайсы кейін айтылды. Бұған да бір мысал келтіретін болсақ, бұған да әйгілі мысал бар.
Мысалға Шаддад ибн Аус радиаллаһу анху, Аллах разы болсын, хиджреттің 8-ші жылы Мекке алынған уақытта дейді, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям былай деп айтты: "Афтарул хаджим уль махджум" деп айтты. Хиджама алдырғанда ол хиджаманы алғанның да оразасы бұзылды деп айтты дейді. Адай одан кейін барып басқа бір риуаят келеді Ибн Аббастан, Аллах разы болсын. Ол айтады: "Фи хаджатил вадаъ" деп келтіреді ол жерде. Қоштасу хажылығы уақытында. Қоштасу хажылығы хиджреттің 10-ші жылы болады. Сол уақытта Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ихтажама ва хуа саимун ва мухримун деп келеді сол жерде. Пайғамбарымыз хиджама алдырды, оразасы бар етін дейді, ихрамы бар етін дейді, хиджама алдырған етін дейді. Бұл жердегі үкім не болды? Алдың үкім жойып тастады. Сол себепті біз айтамыз, хиджама алдырғанның оразасы бұзылмайды. Алған кісінің де оразасы бұзылмайды. Міне осы екінші хадис, бірінші хадисінің үкімін жойған болды. Осылайша уақытына қарай қайсысының үкімі жойылды, қайсысы жойылған екен біледі екенбіз. Міне осы насх методикасы ханафиларда бірінші негізгі методика болып саналады. Сол себепті үкімі жойылып кеткен болса, ханафилер оны ары қарай талдаудың керегі жоқ деп айтады. Сол үшін ол кісілер бірінші соны қойған екен. Демек мұхталифул хадисте міне осы аталмыш методикалардың ішінде міне жамғат тәлиф мұхаддистерде бірінші тұратын болса, негізге алуымыз керек болған нәрсе, ханафи ғалымдар насх уан мансух бірінші тұрады екен. Міне осылай үкімдерде айырмашылық болады екен. Міне қазір күнімізде айтып жатамыз ғой, неге ханафилар былай үкім берді, шафиилер былай берді, неге ханафилар былай берді, мыналар былай берді деп. Өйткені олардың методикалары әртүрлі. Түсінікті. Сол себепті біз ханафилардың методикасына қарайтын болсақ, ханафилардың пікірінше ол дұрыс ақиқат болып саналады. Енді анау келесі методиканы сол кісілердің артынан кеткендер солай түсінеді деген сияқты әртүрлі пікір. Алла разы болсын ұстаз. Тәлиф дедіңіз ғой, кейде соны тәржих деп келіп жатады. Бір мағына ма екеуі, тәлиф пен жамғ тәржих? Жоқ, жамғ ва тәлиф деген бөлек нәрсе, тәржих бөлек нәрсе. Тәржих деген нәрсе мынандай. Тәржих деген нәрсе ол жерде екі нәрсеге қарайды. Бірінші тізбекке, екінші мәтінге қарайды. Мысалға тізбекке қарайтын болса, ол жерде қай рауи риуаяттан рауидің дабты күштірек соған қарайды. Кімнің дабты күшті, нашарлау соған қарай таңдайтын болған. Немесе қай хадисті риуаят еткен рауилердің саны көбірек, қайсының азырақ соған қарай таңдайтын болған. Немесе қайсында сәмиға сөзі қолданылды, қайсында қираға сөзі қолданылды. Сәмиға сөзі қолданылған жоғары болады, қираң төменірек болады. Мұхаддистердің пікірінше, Мухаммад ибн Хасан Шайбанидің пікірінше қираға жоғары, сәмиға төмен деген сияқты ғалымдар арасында бұл жерде де ықтилаф бар екен иншалла деген сияқты әртүрлі пікір бар. Алла разы болсын ұстаз. Ұстаз, енді келесі сұрағымызға оралатын болсақ, енді біздің ханафи мазхабының негізін қалаушы имам Абу Ханифа, Алла тағала ол кісіден разы болсын, сол кісінің төңірегінде осы хадис ғылымының хадиске қатысты әңгіме қозғалған кезде, есік ашылғанда кейде бір жаңағыдай артық әңгімелер кетіп жатады. Имам Абу Ханифаның хадиске қатысы жоқ, ол 18, біреулер 15 деп жатады, 15 ақ хадис жаттаған деген секілді. Енді осы имам Абу Ханифа рахмаһулла мухаддис болған ба бұл кісі, және де бұл кісінің хадис саласындағы орны қандай? Жақсы. Негізінде бәріміз білеміз, имам Абу Ханифа рахимахуллахтың ұстаздары көп болған. Бірақ сол ұстаздардың ішінде ең атақты ұстазы Хаммад ибн Аби Сулейман, хижри 120 өлімі, Аллах разы болсын. Бұл Хаммад ибн Аби Сулейман деген әрі факих болған, әрі мухаддис болған кісі бұл кісі. Оның да ұстазы Ибрахим ан-Нахаи, ол да әрі факих болған, әрі мухаддис болған. Демек бұл жерде біздің түсінетін нәрсеміз ары қарай Алқама, Асуад, Ибн Масуд болып кете береді. Олардың барлығы әрі мухаддис, әрі факих ғалымдар. Барлығы әрі мухаддис, әрі факих, екеуі бірге. Қараңыздар, біз ол ғасырда өмір сүргенде тек қана факих деп қарастыруымыз дұрыс емес. Неге дейтін болсаңыздар, өйткені ол ғасырда хадис негізгі ғылымның негізі болып саналатын болған. Мысалға былай, біздің мынау зерттеушілердің негізгі ортақ пікірі деп айтсақ та болады, ғылым деп айтылған кезде қараңыздар, бірінші уақытта Құран, хадис, фих еске түсетін болған. Ал кейінірек ғылым деген кезде хадис еске түсетін болған. Бұл маңызды нәрсе. Қараңыз, ғылым деп айтасыз, бұл жерде хадис еске түсетін болған. Сол себепті біздің қаншама табиин ғалымдардың сөзі бар: "Илмул хадис хайрун мина дунья ва ма фиха" деген. Хадис ғылымы деген дүние, оның ішіндегі бүткіл нәрсенің хайырлы деп айтқан, қараңыз. Түсінікті. Енді Абу Ханифа рахимахулла 150-де хижри қайтыс болған, 80-де хижри дүниеге келген кісі. Хижри 80-і деп отырмыз, қараңыз. Ол уақытта
хадисшілердің, мухаддистердің өте сол уақытта, негізгі мухаддистер сол уақытта болған ғой негізі. Сол уақытта өмір сүрген ғалым бұл кісі. Бұл кісіні хадис білмейді деп айту деген сөз, ол Абу Ханифа рахимахуллахтың тарихын сол уақыттағы сол дәуірді білмеу деген сөз. Сол дәуірмен біз негізінде кезген бір ғалымды зерттеген кезде, немесе бір ғалымға байланысты ой-пікір білдіретін кезде, ол ғалымның өмір сүрген уақытысы мен ұстаздарын жақсылап зерттеуіміз керек. Сонда ғана оның мухаддис, факих басқа нәрсе деп айта аламыз. Енді Абу Ханифа рахимахуллахқа келетін болсақ, ол кісі хадис ғылымын, хадистерді өте көп алғандығын білеміз. Қайдан білеміз? Бірінші, Абу Ханифа рахимахуллахтың атақты шәкірті Абу Юсуф бар. Әл-Әсәр деген кітабы бар. Әл-Әсәр деген іші басынан соңына дейін тек қана хадис. Қараңыздар, мысалға бізге біреу айтса, ханафилердің хадис кітабы бар ма десе, біз бар деп айтамыз. Абу Юсуфтың Әл-Әсәр деген кітабы бар дейміз. Сондай-ақ Мухаммад ибн Хасан Шайбанидің Әл-Әсәр деген кітабы бар дейміз. Бұның бәрі Әсәр деген хадис тек қана хадистерден тұрады. Ішінде ұстаздары Абу Ханифадан риуаят еткен. Иә. Көбісін. Түсінді ғой? Басқа кімнің? Мухаммад ибн Хасан Шайбанидің Аль-Муатта би риуаяти Мухаммад ибн Хасан Шайбани деген кітап бар. Имам Маликтің Муаттасы, бірақ Хасан Шайбанидің риуаяты мен. Соның ішінде Абу Ханифаның қаншама пікірлері, содан алынған нәрселер, риуаяттар келтірілген сол жерде. Басқа Аль-Хужжа аля ахлил Мадина деген кітабы бар. Мухаммад ибн Хасан Шайбани. Соның ішінде де барлық хадис. Тек қана кейбір сөздер болса, барлық хадистермен келтірген. Мухаддистер барлық біз білетін. Енді сондай-ақ Абу Ханифаның күнімізге Мүснәт деген жиналған кітабы бар. Бұл жиналған дегенде былай, Абу Ханифадан кейінгі келген ғалымдар сол Мүснәт деген кітаптың ішінде Абу Ханифадан келген хадистермен жинақтап кітап қып шығарған. Жинақ. Иә, жинақ десек болады. Міне сол жинақ Мүснәт кітап хадистерді көп білгендігін білдіреді. Бірінші кітаптардың бар екендігін көрдік, шәкірттер арқылы келгендігін. Екінші дәлеліміз, Абу Ханифа рахимахуллахтың уақытысында өмір сүрген Абдулла ибн аль-Мубарак деген атақты мухаддис бар. Өзінің уақытысында Амирул Муъминин фил хадис деген атаққа ие болған. Қараңыздар, Амирул Муъминин фил хадис деген атаққа ие болған мухаддистердің саны көп емес. Мухаддистер көп, бірақ бұл атаққа ие болған мухаддис көп емес. Соның біреуісі Абдулла ибн аль-Мубарак. Міне сол Абдулла ибн Мубарак айтады, Абу Ханифаның хадис ғылымындағы шарттары өте ауыр деп айтады, қараңыздар. Негізінде мухаддистер хадис алу шарты былай, егер де кездесу ықтималы болса болды ала бересіз дейді. Абу Ханифа рахимахулла екі шарт қосқан. Бірінші шарты жатқа білесің деген хадисті, ал екінші шарты болатын болса жазбаша қолыңда тұру керек деп айтқан ол кісі. Әйтпесе сенің риуаят етуің жайыз емес деген. Қарап отырсаңыздар, Абу Ханифа рахимахуллахтың хадистағы методикасының өзі өте ауыр болып тұр. Сонда мысалы былай да қараңыздар, біз Омар ибн Хаттаб радиаллаху анхудан хадис өте аз келген. Ол хадис білмейді деп айта аламыз ба мысалға? Қаншалықты оны хадис білмейді деп айту дұрыс емес болса, Абу Ханифа рахимахуллахтың шарттары ауыр болғандығы үшін, сонда ғой, ол сияқты көп неғылған жоқ. Міне сол жағынан қарайтын болсақ, біз бұны анық айта аламыз. Түсінікті. Сондай-ақ біз Абу Ханифаның Ата ибн Абу Рабах деген кісінің мәжілістеріне қатысқандығын білеміз. Ата ибн Абу Рабах деген атақты мухаддис бұл кісі. Түсінікті. Әрі муфассир, әрі факих бәрі бұл кісі. Міне соның мәжілістеріне қатысып хадис алғандығы да бар екен кітаптарымызда. Али радиаллаһу анхудың тізбегімен келеді бұл риуаят тізбектер. Міне осылардың барлығын қарап отыратын болсақ, Абу Ханифа рахимахулла әрі мухаддис, әрі факих деп айтуға болады. Бірақ әлбетте оның фиқ жағы көп айтылуының себебі, ол кісі өзінің заманы, өзінің дәуіріндегі көп мәселелерге шешімдер тауып өткен. Соның шешілуіне себепші болған кісі болғандықтан, ол кісі кішкене факих деп көбірек аталып өткен екен. Әйтпесе әлбетте хадис жағы да өте жоғары ол кісіні деп айта аламыз. Дәлеліміз қолымызда кітаптар тұр барлығы. Ұстаз жаңа имам Абу Ханифа Хаммад деген кісіден риуаят етеді деп қалдыңыз. Осы имам Абу Ханифаның санадын, тізбегін, сахабаға келіп тірелетін тізбегін қысқаша әр кісі жаңағы тізбектегі адамдарға шағын тоқтап кетсеңіз бола ма? Жақсы. Негізінде Абу Ханифа рахимахуллахтың екі негізгі тізбегі бар. Бірінші тізбегі Абу Ханифа рахимахулла Ата ибн Абу Рабахтан алған Меккеде. Бұл Меккеде де табақ кітаптарында өтеді. Ата ибн Абу Рабах деген ол атақты мухаддис. Хижри 100-де қайтыс болған кісі, Ата ибн Абу Рабах.
ол кісі Ата ибн Аби Рабах, ол кісі Абдулла ибн Аббастың атақты шәкірттерінен болып саналады. Ол да Абдулла ибн Аббастан алған. Қарап отырсаңыздар, Абу Ханифаның тізбегі Абдулла ибн Аббасқа тірелгендігін білеміз. Басқа бір тізбек келеді, тура солай, бірақ Али радиаллаһу анһуға тіреледі ол жерде тізбекте. Ал енді бұл көбінесе хадиске байланысты тізбектердің осылай келгендігін көреміз. Ал енді әйгілі барлығының білетін тізбегі бар, ол да қазір жоғарыда айтып кеткен Абу Ханифаның рахимахулла ұстазы Хаммад ибн Аби Сулейман. Алла разы болсын. Хаммад ибн Аби Сулейман өзінің уақытында ең атақты мухаддистердің бірі болған, әрі факих болған бұл кісі. Екі ерекшелік бар болған бұл кісілерде. Әрі бұл кісілерде Құранды мықты білетін болған. Ол ерекшеліктерді ұмытып кетпейік. Кәләмді мықты білетін болған, ақида ғылымы. Бәрі бар бұл кісілерде. Енді Хаммад ибн Аби Сулейман ол кісі ең атақты өзінің дәуіріндегі Ибрахим ан-Нахаидан алады. Ибрахим ан-Нахаи деген ол кісі табиғиндердің ішінде бүткіл ғалымдардың бір ауыздан қабыл еткен ең ардақты табиғин ғалым болып саналады. Ол Ибрахим ан-Нахаи Бухариде де жүреді, Муслимде де жүреді. Сондықтан бүкіл кітаптарымызда Ибрахим ан-Нахаидан келген хадистер бар. Сол себепті ол кісі Хиджри 94-96 деген көзқарастар бар, Хиджри қайсы болған жылына байланысты. Бұл Ибрахим ан-Нахаи негізінде Ханафи мәзхабының негізін қалаушы ғалым деп айтқан зерттеушілеріміз. Негізінде біз бәріміз Абу Ханифа деп білеміз ғой. Абу Ханифа өткені оны ары қарай не қылды, дамытты. Бірақ негізін Ханафи мәзхабы деген кезде біздің ойымызға Ибрахим ан-Нахаи келу керек. Өткені Абу Ханифаның берген пәтуаларын қарап отыратын болсаңыздар, 60 Ибрахим ан-Нахаидің пәтуасы екенін көресіздер. 60 мәселеде. Біз сол себепті айтыламыз, Ханафи мәзхабы деп айтылған кезде атақты табиғин Ибрахим ан-Нахаидің мәзхабы негізінде бұл. Сонда сол себепті оны тек қана бір Абу Ханифаға ғана байлап қоюдың дұрыс емес екендігін түсінеміз. Одан кейін келетін кісі Алқама. Алқама ибн Қайс деген ғалым, атақты ғалым бұл кісі, Аллах разы болсын. Бұл Алқаманың ерекшелігі, бұл кісі Абдулла ибн Масудты көрген кісі бұл. Асуад екеуі бірге. Асуад ибн Язид екеуі бірге бауыр болады. Екеуі Абдулла ибн Масудты көріп, соның қасында намаз оқып, соның қасында ғылым үйренген кісі. Мысалға біз Ханафи ғылымының, Ханафи мәзхабының ерекшелігі неде дейтін болсақ, негізінде бұл мәзхаб Абдулла ибн Масудтың қасында былайша айтқан кезде бүткіл мәселелердің бәрін көріп, ғылымды үйренген Асуат пен Алқама екеуінен келген негізінде. Ибрахим ан-Нахаи осы екеуінен алған. Сөйтіп Хаммад ибн Аби Сулейман Ибрахим ан-Нахаидан алады, ал одан алған кісі де біздің Абу Ханифа рахимахуллах болған екен. Сол үшін Ханафи мәзхабы дегенде осыны айтылғандардың бәрін негізге ала отырып айтқанымыз дұрыс болады екен иншалла. Алла разы болсын ұстаз. Енді келесі сұрағымыз ұстаз, Ханафи мәзхабы көбіне әлсіз хадисті дәріптеп, әлсіз хадиске амал қылады деген бір әңгіме бар. Осы қаншалықты ақиқатқа жанасады? Негізінде бағана жоғарыда айтып кеткен методика өте маңызды нәрсе. Негізінде ханафиларда өте атақты бір методика бар. Ол не? Ол Ханафи мәзхабында мүрсәл хадиспен амал еткен. Сондықтан мысалы әлсіз хадиспен амал етеді деген кезде негізі соны айтып меңзейді ол жерде. Мүрсәл хадиспен амал етеді. Ал мүрсәл хадиспен тек қана негізінде Ханафи мәзхабы емес. Малики, Ахмад ибн Хамбалдың мәзхабы, Абу Ханифа. Осы үшеуі егер де рауи сенімді болатын болса, сенімді кісілерден алатын болса, мүрсәл хадистер мұтлақ қабыл болады деген бұл кісілер. Сол себепті сондай хадисті амал еткендігі үшін әлсіз деп ойлайды бұл біріншіден. Екіншіден Ханафи мәзхабының бүкіл үкімдерін мүрсәл хадис қамтымайды. Негізінде былай Ибн аль-Хумам деген атақты ғалым бар. Өлімі Хиджри 861 бұл кісінің. Фатхул Қадир деген атақты кітабы бар. Сол кісі айтады, негізінде біз айтамыз ғой, бірінші Бұхари, екінші Муслим деп ше. Олар бұл бірінші ең сахи хадис кітаптары Бұхари дейміз, екінші Муслим дейміз. Жоғарғысы осы деп айтамыз ғой, бұлардың барлығы мұқаллиттер үшін дейді. Ал ғалымдар үшін ондай әңгіме жоқ дейді. Мысалға Тахави рахималлаһ бір хадис сахи десе, ол сахи деген сөзі Бұхаридікінен жоғары бола береді. Өйткені оның іштихады бойынша солай болғандығы үшін. Түсінікті? Енді былай, ханафиларда негізінде, ханафилар мәзхабындағы бүткіл үкімдерді ойлайтын болсақ, сол үкімдердің хадиспен амал еткендігін ойлайтын болсақ, мына нәрсені нық айтуға болады. Тахави рахималлаһ
Ханафи мазхабының негізгі мәселелерінің барлығын, дәлелдерін жазып беріп кеткен. Шархул Маани әсәрде екен кітабында. Орта есеппен 333 мәселе бар сол жерде. 333 қараңыздар. 20 емес, 5 емес, 10 емес. 333 мәселені хадистермен дәлелдеп, сахих хадистермен, әшін емес, әлсіз хадис емес, сахих хадистермен дәлелдеп, барлығын көрсетіп беріп кеткен. Сонда сол себепті бір адам айтатын болса, Ханафи мазхабы әлсіз хадис мамлекет дейтін болса, ол адамда екі проблема бар. Бірінші проблема, Ханафи мазхабын еш уақытта оқымаған, дәлелдерін көрмеген. Екінші проблема болатын болса, ол кісі әлсіздің не екенін білмейді. Әлсіз сөзінің ұғымын білмейді. Әлсіз ұғымын түсінбеген әлі. Түсінді ба? Сол себепті біз нәрсені нық айта аламыз. Ханафи мазхабының қолданған дәлелдері сахих. Ол жерде ешқандай күмәніміз болмасын. Күмәнім бар дейтін болсаңыз, сізге кітап 1 Шархул Маани әсәр Имам Тахауи рахималлаһтың, сол кітапты оқыңыз. Шархул Мушкиль әсәр Имам Тахауидікі оқыңыз. Одан кейін барып Мухаммад ибн Хасан Шайбанидің Аль-Худжа аля Ахль-Мадина оқыңыз. Абу Юсуф ибн Мухаммадтың Әсәр деген кітабы алыңыз, оқыңыз, көресіз хадистерін бір сөйлеп тұр, дәлелдермен қойып берген. Иә, бұл алдыңғы жазылған кітаптар. Міне осылардан немесе 4 мазхабқа байланысты жазылған кітап бар, ол да Имам Сарахси рахимахуллаһтың Мафсут деген кітабы. Ішінде хадис пен дәлелдердің барлығын жеке-жеке көрсетіп берген. Міне осы кітаптардың барлығын алыңыз, оқыңыз, көріңіз. Одан кейін барып, ханафилер шын мәнінде әлсіз бе, емес пе екендігін өзіңіз көз жеткізе аласыз иншалла деп айтамыз. Алла разы болсын ұстаз. Енді ұстаз, мынау иза сахал хадиси фа хуа мазхаби. Егер де бір хадис сахих болса, дұрыс болса, ол менің мазхабым деген бірнеше ғалымдардан осындай риуаяттар келеді. Және осы сөз Имам Абу Ханифадан да келген дейді. Енді бұны осыны қалай түсінеміз? Бұл бір сахих хадис, мысалы жаңа Бухариде, Муслимде кездессе, бұл мынау Ханафи мазхабын, Ханафи мазхабындағы үкімдерді тәрк ету деген бе? Қалай осыны айтып беріңіз? Тамаша. Негізінде тек қана Абу Ханифа емес. Абу Ханифадан да риуаят бар, Шафиидан да бар, Имам Маликтен да бар. Түсінді ғой? Былайша айтқан кезде бүкіл ғалымдардың бір ауыз сөзі бар. Егер хадис сахих болатын болса, ол менің көзқарасым деген. Бірақ ол кісінің айтып отырған сахих хадисі мен хадис кітаптарында өткен сахих хадистер арасында айырмашылық бар. Міне осы жерде біз бөлуіміз керек. Ол былай, Ханафи мазхабында кейбір хадистер солардың методикасы бойынша әлсіз болған басқа кітапта сахих болып өтуі мүмкін. Сол себепті біз Ханафи мазхабында сахих хадис менің көзқарасым деп айтылған кезде, ол жерде түсінетін нәрсеміз былай болу керек. Ханафи мазхабының методикасына сай, сол жердегі ғалымдардың зерттеуі бойынша сахих деген үкім берілген хадистер болса деген мағынада аламыз. Әйтпесе кесілген сахих хадис болса деген мағынада түсінбеуіміз керек екен иншалла. Түсінікті? Міне сонда біз түсінеміз. Демек, кезген сахих хадиспен емес, Ханафи мазхабының методикасына сай келетін Имам Тахауидің, Шайбанидің, Сарахсидің көрсетпеген методикасына сай келетін сахих хадистермен амал етуге болады. Сол сахих хадистерді дәлел ретінде қолдануға болады дегенді қолдансақ жақсырақ болады екен иншалла. Алла разы болсын. Ұстаз, енді мынау тоқма хадис, жаңағыдай ойдан тоқылған хадистер. Себебі қазір интернет желісінде кейде сондай хадистер көп тарайды. Осы тоқма хадистер қалай пайда болды? Және оны мысалы сол интернет желісіндегі қазіргі таңда жаңа чаттарда тарайтын хадистердің үкімі қандай? Таратқан адамның дейікші, таратқан адам үкімі қандай? Жақсы. Баракалла. Енді былай, негізінде хадистер қай уақыттан бастап ойдан шыққан хадистер басталды. Мен оның несіне, тарихына қарайтын болсақ, енді кейбір ғалымдар пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның уақытысында басталған деген пікір айтады, бұл дұрыс емес пікір. Негізгі дұрыс пікір қай уақытта? Осман радиаллаху анху шейіт болады ғой, хижри 35-те. Сол Осман радиаллаху анху шейіт болғаннан кейін негізінде басталғандығы айтылады. Дұрыс көзқараста осы болып саналады. Міне Осман радиаллаху анху шейіт болып, Али радиаллаху анху хижри 40-та қайтыс болып кетеді, шейіт болады ол кісіде. Міне сол уақыттан кейін барып не істелген екен? Хадистер ойдан шығарыла бастаған. Хадисті ойдан шығарған кісілер кімдер дейтін болсақ, олар саяси топтар. Мысалы харижилер деген топ болды. Одан кейін барып Джабрия деген топ болды, Қадария деген топ болды. Түсінікті? Міне осындай топтар шығара бастады ойдан. Не үшін? Өйткені өзінің пікірін қуаттау үшін. Бір. Кейбір кісілер шықты, оларда өзін
былайша айтқан кезде исламға шақырам деп өзінше жақсылық істейін деп ойдан шығарғандар болды. Кейбіреулер болды дүние табу үшін ойдан шығарғандар болды, енді Алла сақтасын. Міне осылай жайлап ғалымдардың айтуы бойынша үлкен табиғиндердің уақытысынан бастап, қараңыздар, сахабалардың соңы үлкен табиғиндердің басынан бастап, міне бұл шыға бастаған екен, ойдан шығару деген. Сол орта есеппен бірінші ғасырдың соңы деп айтсақ болады. Ортасынан былай қарай шыға бастаған. Бірінші ғасырдың ортасынан кейін шыға бастаған негізінде. Енді бұл ойдан шығарған нәрселер енді шықты ғой, енді Алла сақтасын. Көптеген хадистер ойдан шығарылғандығы айтылады. Кейбір риуаяттарда 14,000 хадистей ойдан шығарылғандығы бар. Бірақ әлбетте оны мухаддис ғалымдар қайсысының ойдан шығарылғандығын, қайсысы шығарылмағанын айқындап, ажыратып беріп кеткен. Қазір күнімізде бәрі белгілі. Сол үшін күнімізде «Әл-Маудуат» деген кітаптар бар. Ойдан шығарылған хадистер деген кітаптар бар. Сол кітаптардың ішінде қай хадистер ойдан шығарылған барлығы жинақталып жазылып қойған екен. Енді хадистерді ойдан шығарудың қандай жаман екендігіне байланысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның өзінің сөзі бар. «Мән кәзаба алейя мутааммидан фалитабауа мақъадаху минаннар» деген ашық сөзі бар. Кімде кім менің атымнан әдейі жалған сөйлейтін болса, тозақтағы орнына дайындалсын деген сөзі бар. Сол себепті ғалымдарымыз тарих бойынша қазірдің өзінде де әр уақытта мына нәрсеге біз шақырады, ойдан шығарылған тоқыма хадистерден ұзақ болу керек. Өйткені кейбір ғалымдардың пікірінше ойдан шығарылған бір кісі хадисті ойдан шығаратын болса, немесе ойдан шығарылған хадис тарататын болса, ол кісілердің арты өте жаман болады деп айтқан. Соншалықты қатты айтылған да ол кісілерге байланысты. Сол себепті біз айтамыз, демек ойдан шығарылған хадистің дәрежесі өте жоғары болатын болса, өте төмен болатын болса ойдан шығарудың. Сондай-ақ оны шығару харам ғой, қазақша үкімін айтатын болсақ. Біздің күнімізде WhatsApp-тар, Facebook-тар, одан кейін сол сияқты интернет желісінің қандай да бір нәрсесінен болсын, егер де біз бір хадистің үкімі қандай екенін білмейтін болсақ, немесе ол хадиске байланысты қандай нәрсе берілгендігін білмейтін болсақ, оны таратпауға тырысуымыз керек. Бірінші ол хадисті білетін кісілерге сұраймыз. Олар растаса жібереміз. Анық қанығына жетеді. Егер жете алмасақ, оны жібермегеніміз абзал. Өйткені өкінішке орай деп айтамын, бағанағы ойдан шығарылған хадисті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның әлгі хадисіне не қылып қалады екен, барабар болып соның үкімін алып қалады екен, Алла сақтасын. Сол себепті иншалла не істейміз, интернет желісінен болсын, басқа жерден болсын, ойдан шығарылған тоқыма хадистерді немесе үкімін білмеген хадистерді таратпауға тырысады екенбіз. Тек қана бірақ жағдайда ойдан шығарылған хадис таратуға болады. Егер сіз ол хадистің ойдан шығарылғандығын жеткізгіңіз келсе. Міне, ғалымдар соны айтқан не? Не дейді? Егер сіз ол хадистің ойдан шығарылғандығын білдіргіңіз келсе, тахзир мақсаты, сақтандыру. Сақтаныңдар деген мақсатында жеткізуге болады деген екен иншалла. Міне осылай аламыз. Алла разы болсын ұстаз. Енді мынау Исраилдан келген хабарларға қатысты келсек, енді оларды қабылдауға бола ма, оларды амалға асыруға бола ма? Жақсы. Исраилат деген кезде біз не түсінеміз бірінші мәселе? Исраилат деген не? Исраилат деген, Исраил деген сөз ол Яқуб пайғамбардың шын аты негізінде. Яқуб пайғамбардың аты Исраил. Енді Бану Исраил деген кезде Яқуб пайғамбардың ұрпақтары деген мағынаны білдіреді. Енді бізге Исраилат деген кезде біз не түсінуіміз керек? Исраилат деген кезде Таурат пен Інжілде өтетін жазбаша немесе ауызша күйінде күнімізге жеткен хабарлар деген сөз, Исраилат деген сөз. Енді бұндай хабарлар біздің ислами қайнар көздерде бар ма жоқ па мәселесі. Біздің қайнар көздерге келетін болсақ, бұлай усул фиқта қағида бар, шар'у мен қаблена деген. Алдыңғы пайғамбарлардың шариғаты деген қағида бар усул фиқта. Ол қай уақытта қабыл болады деген кезде, егер де ол Құранда келетін болса, хадистермен расталса, қабыл болады деген қағида бар. Усул фиқта келеді бұл нәрсе. Ал енді біздің хадиске келетін болсақ, хадисте былай, егер де бағанағы Таурат, Інжіл немесе сол уақыттағы хабар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сөзімен расталса, айтылса, сахабалармен расталса, онда ол хадистің қабілеттілігіне байланысты ешқандай проблема жоқ. Егер де пайғамбарымыздың аузынан шықпаса, немесе сенімді сахабалардан келмесе, онда Исраилатты толықтай қабыл ете беруге болмайтындығын білеміз. Бұған байланысты әртүрлі көзқарастар бар, бірақ біздің білуіміз керек болған көзқарастығын айтайын. Бір көзқараста мұтлақ болмайды деп айтқан көзқарас бар. Оған кірмей ақ қояйық. Мүлдем болмайды. Біз екінші көзқарасты қабыл етеміз, соны айтайық. Бұл жерде біздің қабыл ететін көзқарас бойынша Исраилаттан келген хабарлар
пайғамбарымыздың сөзімен сенімді сахабалардың барлығы сенімді сахабалардың сөзімен расталса қабылданса онда біз күнімізде исраилатты қолдана береміз. Бірақ бір тағы бір мәселе бар негізінде. Біздің хадистерде өтетін кейбір исраилаттар Инжіл мен Тауратта жоқ. Қазір бұл мәселе де бар. Инжіл мен Тауратты зерттейді, зерттеушілер зерттеген, бірақ сүйірін таппаған да ол нәрселерді. Бұл мәселе қалай болады сонда? Сонда аятта демек дейді, Инжіл мен Тауратта өтпеген кейбір исаи шифахи келген дейді, қараңыз. Ауызекі келген екен. Ауызекі келген екен. Мен сондай хабарлар бар дейді. Сонда мына бұл хабарлар да бағана айтқан сияқты пайғамбарымыздың сөзімен сахабалармен расталу керек. Негізінде исраилат хабарлар екі кісімен келген. Мен көп қой енді. Соның ішінде негізгісін айтып отырмын мен. Бірінші Кабул Ахбар, екіншісі болса Уахби Мунабби. Хаммам ибн Мунабби деген Абу Хурайраның атақты шәкірті бар. Соның бауыры Уахби Мунабби деген кісі бар. Міне сонымен көп исраилаттардың кіргендігі айтылады сол екі кісімен. Бірақ ол екі кісі де сенімді кісілер екеуі де. Егер де біздің қайнар көздерде пайғамбарымыздың және сахабалардың сөзімен діннің негізгі аясымен сәйкес келсе қабыл етілген. Ал сәйкес келмесе қабыл етілмеген деп қабыл етсек дұрыс иншалла. Осылай деп айтайық. Алла разы болсын ұстаз. Енді ұстаз мынау Ханафи мазхабынан шыққан мухаддистерді атап кетсеңіз. Ханафи мазхабынан шыққан мухаддистер деген кезде әлбетте Ханафи мазхабынан шыққан мухаддистер өте көп. Сансыз. Олардың барлығын бұл жерде атап шығу мүмкін емес. Енді біз бірнешеуін атаймыз. Ханафи мазхабында мухаддис деген кезде бірінші Абу Юсуф рахимахуллах келу керек. Енді Абу Ханифа бірінші табиғи жағдай, ол табиғи жағдай ғой, бірінші Абу Ханифа келеді. Одан кейін барып Абу Юсуф келеді. Абу Юсуф рахимахуллах уақытында атақты мухаддистерден де болғандығы айтылады. Тіпті Ахмад ибн Хамбал одан ғылым алғандығы айтылады. Тіпті Ахмад ибн Хамбал Абу Юсуфқа сиқа деген өте сенімді кісі деп айтқан. Сонда хадисші енді Ханафи әрі сенімді қараңыздар. Одан кейін барып Ханафи әрі мухаддис Яхия ибн Маин Бухаридің ұстазы. Әрі Ханафи әрі мухаддис бұл кісі де. Басқа имам Сәури Ханафи мазхабына өте жақын болған атақты мухаддис бұл да. Одан кейін барып имам Тахауи рахимахулла. Суфиан ас-Сәури 160 хиджри өлімі. Сол кісі атақты. Одан кейін барып имам Тахауи рахимахулла. Хиджри 321 өлімі. Алла разы болсын. Міне имам Тахауи атақты мухаддис әрі факих. Алғашқы уақыттарын осы кісілер келтіруге болады. Одан кейін барып Сарахси рахимахулла әрі мухаддис екенін көреміз, әрі факих екенін көреміз. Сарахси. Одан кейін барып мухаддистерден Құраши келеді. Алла разы болсын. 775 хиджри өлімі. Атақты мухаддистерден. Содан кейін Бадруддин Айни рахимахулла 825 ең атақты мухаддистерден өзінің дәуірінде былайша айтқан кезде хадисті өте мықты меңгерген ғалымдардың бірі болып саналады. Али Әл-Қари рахимахулла ол да әрі мухаддис әрі факих кейінгі одан кейінгі дәуірлерде келген. Басқа мухаддис ғалымдардан Лакнауи бар, Аллах разы болсын. Кейінгі келетіміз ғой бері қарай. Ибн Химмат ад-Димашқи рахимахуллах бар, атақты Ханафи Әл-Ханафи. Ибн Химмат ад-Димашқи 16-шы ғасырда өмір сүрген, оның уақытында сол сияқты мухаддис болмаған деген сөздер бар. Сонда ғой, өзінің уақытында ең атақты мухаддис ғалым болған бұл кісі. Бұл Ханафи кісі бұл кісі де. Одан кейін барып Таханауи, енді заманауи қазіргі уақытта. Кәусари мухаддис әрі факих жағынан. Абдул-Фатта Абу-Ғутта әрі мухаддис әрі факих деп кесел. Қазіргі уақытта өмір сүріп жүрген Ауама. Иә. Ол кісі де әрі мухаддис, негіз мухаддис ол кісі. Факих жағы емес, ол кісінің мухаддис жағы көп болған екен. Хадис пен Құран көп. Иә, хадис көбінесе. Міне қысқаша осылай жалпы осы кісілердің өзін зерттеп алатын болсақ, ол біздің өмірімізге Ханафи ғалымдарының дәлелдерін көру үшін жеткілікті. Бірақ бір кісіні ұмытып кеттім ол жерде. Ибнул Хумамды ұмытып кетпейік. Ибнул Хумам әрі факих, әрі мухаддис. Ең атақтыларынан біреусі. Түсінікті? Қысқаша басқа Зайлаи бар көп қой негізінде атамай ақ қой енді барлығын. Бисмилла жетеді осы. Алла разы болсын ұстаз. Ұстаз енді соңғы сұрағымыз бұл хадис іліміне мынау қызығушылық танытып жүрген талабаларға насихатыңызды айтып кетсеңіз және де оларға қандай кітап оқуды ұсынар едіңіз? Жақсы. Негізінде хадис ғылымы деген бұл біздің негізінде ата-бабамыздың ұстанған жолы. Сөздің ашығы. Неге дейсіздер ғой?
Өйткені, мынау біздің қазіргі мақал мәтелдер деген екі том жинақ бар. Мақал мәтелдер деген қаншама кітаптар бар. Соны хадистермен салыстырған уақытымызда 170-80 хадис екенін көреміз. Абайдың қара сөздерін қарап көріңіздер, бәрі хадис. Сонтоя Құран мен хадис. Демек, хадис деген нәрсе, ол әшейін бір жай ғана хадис деген бір сөз емес екен, пайғамбарымыз сөз. Ол біздің осы дәстүрімізді, біздің негізімізді, рухани негізімізді құрап тұрған нәрсе сол хадис. Түсінікті, сол себепті бұл хадистерге аса мән бере отырып, оны өте мұқияттылықпен, ұқыптылықпен не қорек екен, оқып түсіну керек екен иншалла. Мына хадис сондай нәрсе. Мысалы, хадиспен айналысу деген нәрсе, ол кез келген бір нәрсемен айналысуға ұқсамайды. Хадиспен айналысу деген нәрсе, ол бүкіл ғылыммен айналысу деген сөз. Хадиспен айналысу деген сөз бүкіл ғылымның негізі деген сөз. Мына сол себепті осы хадиске осындай ұқыптылықпен қарауымыз керек екен. Бір. Екінші, хадиспен айналысатын кісілер, олар әрдайым хадисте негізгі нәрсе бар. Біріншісі, жақсылап тұрып жаттау күші болу керек. Екіншісі, сол жаттаған нәрсеңді жақсылап тұрып түйе алатындай ақылы болу керек. Мен осы екеуімен жақсылап жұмыс жасау керекпіз. Одан кейін барып, хадис ғылыммен айналысатын кісіде негіз болу керек болған нәрсе, ол кісі бүкіл өмірін бір принциппен өмір сүру керек. Мысалға былай, қалай болсын солай, немесе әшейін өмір сүру үшін емес. Әрбір сәтін, әрбір уақытсын есептейтін, әрбір уақытқа өте қатты аса көңіл бөлетін кісі болу керек. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисі, ол жай ғана бір сөз емес, ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сөзі. Сол себепті оны аянсатын кісі де осындай нәрселердің бәрін негізге алғаны жақсы болады екен. Ал енді осы хадис ғылымына байланысты оқу керек болған кітаптарға келетін болса қысқаша, негізінде бұрынғы медреселерде Манзума Байқуния оқытылатын. Ал кейбір медреселерде имам Бергибидің Усулу хадисі оқытылады. Ал енді қазіргі жаңа ғасырымызда Махмуд Таханның Тайсир Мусадар хадисі оқытылады бірінші кітап ретінде. Әртүрлі. Сол себепті негізінде осы хадис ғылымының бастапқы деңгейі. Бастапқы деңгейдің негізінде осы Байқунияның манзумасының түсіндірмесімен Абдулла Сирожиддиннің бағана айтып өткен соның шарқымен түсіндірмесімен. Одан кейін барып имам Биргиби рахимахуллахтың Усул хадисі Дауд Аль-Қарсидің түсіндірмесімен өте маңызды нәрсе. Үшінші Тайсир Мусадар хадис Махмуд Таханның кітабы. Міне осы үш кітап негізінде хадис ғылымына бірінші баспалтақты басу болып саналады. Кіріспесі осы. Осы кіріспеге бір кіріп алсақ, одан кейін барып ары қарай Аллах нәсіп етсе жайлап Ахмад Мухаммад Шакирдің Әл-Бахисул хадис деген кітабымен ары қарай жалғастыру керек. Сол кісінің кітабымен. Одан кейін барып Лакнауидің Зафарул Амани деген Улумул хадис деген кітабы, сонымен жалғастыру керек. Одан кейін Таханауидің Қауаид деген кітабы бар. Именно осы ханафилердің хадис методикасына байланысты, міне сонымен жалғастыру керек. Міне осыларды одан кейінгі деңгейде жайлап оқыса түсініктірек болады. Имам Науавидің тақрибі бар, одан кейін барып иршады бар. Міне осы кітаптары оқуға болады содан кейінгі деңгейде. Сосын кейін имам Суйтидің Тадрибур Рауиін оқуға болады. Міне осы деңгейде бір бітіріп алу керек. Осы деңгейді бір бітірген соң, одан кейін бір үсті жоғары шығады. Одан кейін жайлап Фатхул Муғисті оқу керек. Фатхул Муғис барлығын қамтиды. Соны оқып біткеннен кейін барып, Ирақидің өзінің Әл-Идах деген кітабы бар. Соны оқу керек. Міне осыларды оқып болғаннан кейін барып, Әл-Фиятул Ирақи деген атақты кітап бар. Имам Ирақидің, иә. Соны бағанағы Фатхул Муғиспен қайтадан жақсылап тәкрар жасау керек, қайталау керек қайтадан. Міне осы нәрселерді істеп болғаннан кейін, одан кейін жайлап Ибн Салахтың кітаптарына түсуге болады. Ибн Салах оқылады, Ибн Салахты негізгі кітаптар оқып біткеннен кейін Әл-Кифая фи илми риваяны оқиды. Әл-Кифая фи илми риваяны оқығаннан кейін барып, Әл-Мухаддисул Фасилді негізді оқып, сонымен бір жалпы бір тарихын, хадис ғылым тарихын бір сүзіп шығып үйренеді екен иншалла. Деп айтуға болады. Машалла. Алла разы болсын ұстаз. Алтын уақытыңызды бөліп осылай келіп біздің бағдарламамызға үлесіңізді қосып осындай хадис ғылымына қатысты тың мағлұматтармен бөліскеніңізге рахмет. Алла разы болсын. Жақсы. Аллах сіздерден разы болсын иншалла. Аллах бұл бағдарламаның осындай жақсы ізгі ниетте әрі қарай жалғасуы нәсіп етсін иншалла. Дүниеде, ақиретте иншалла сауабы мол, хайыры берекетті болуы нәсіп етсін иншалла. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Уа алейкум ассалам.